Алматы облысы Қайназар ауылында кірпіш зауытының жұмысына көпшілік қарсы. Арнамызға арызын айтып сұхбат берген ауыл азаматтары сотқа беріп, жеңіп те алдық дейді. Алайда ауыл ортасынан ойып шұңқыр қазып, кірпіш шығарып жатқан зауыт басшысы заңға бағынбай отыр дейді. Толығырақ Әлібек Шынтемір айтады. Облысқа 15 раз бардық осы мәселемен. Ауданға аптасына бір бар алып десек өтірігіміз. Ауылдың аумағын кеңейтеміз деп бөлінген жерді бөліске салғандар 2006 жылы кірпіш зауытын салып алды дейді жиналған ел. Сөздерінше о баста бұл жерде зауыт болатынын білмепті. Тек түтіні будақтап, тозаңы тұтас ауылды ала бастағанда ғана көрген. Аллергия 2-нің бірінде кішкентай балаларға дейін аптекада нафтизин қалдырмай сатып алып бәрі қолданады. Денсаулық құрып кетті. Мынау көкпенбек деп жасыл дәйлеу болатын ауылымыз. Қазір бұйырғы деген арал сияқты топырақ жүр ғой. Чаң топырақ. 2022 жылы қараша айында толығымен заң күшіне енді. Бізді ескеріп отқан жоқ қой, халықты, үкіметті, заңды белшесінен басып отыр ғой. Ал не істей аласың деген сияқты. Сот атқарушыларға күмәніміз сезон уақытында оларға жұмыс істеу мүмкіншілігін беру де. Үкім шықса да үйіп төгіп кіріп шығарып жатыр деген зауыттың басшысы базынасын айтқан бұқараның алдында бой көрсетпеді. Тек өзін заңды өкілмін деп таныстырған азамат қақпа алдында жауап беріп, зауыт жұмыс істеп тұрған жоқ деп сендірді. Сушилка деген ол қазір жаңағы тоқтатылған, мына қолдарыңызда көрген қаулыға қатысты, ол қаулыға қаулы бойынша жұмыс істемейді. Мен бұл жерде заңгер қызметін атқарғандықтан, бұл менің жеке меншігім болмағандықтан мен бұл жерге сіздерді кіргізе алмаймын. Заңды тұлғасын айтып тұрған сөзін көрдіңіздер, істеп тұрған жоқ деп. Міне қарасаңыздар, түтін бұрқырап, зауыт істеп тұр, свежий кірпіштер әне тұр, піскен, піспегені міне тұр. Міне бұл көпшілік кесір тиіп жатыр деп жанайқайын жеткізген ауылда кірпіш зауыты. Қожайыны қақпасын, ашпағасын тауасып келіп түсіріп отырмыз. Тіпті сот шешімі шықса да зауыт жұмысын әлі күнге жалғастырып жатқан көрінеді. Қазірдің өзінде тонналап кірпіш тиеп, жүк көліктері қақпаның алдында қаз қатар тізіліп тұрған байқауға болады. Десе де шығып кетейін десе, есік алдында жиналған халықтан жасқанып тұр дейді жұрт. 5000 халқы бар Қайназар ауылында бұл секілді 4 кірпіш зауыты бар екен. Оның біреуін ауыл жұрты жабылып жүріп жапқызған екен. Ал қалғаны қышқақтап кірпіш күйдіріп сол күйі жұмыс істеп жатқан көрінеді. Ал халық наразы болған мына зауыттың кептіргіш пешіне қатысты жұмысын тоқтатсын деген қаулының орындалмай жатқанын ауыл әкімі де растайды. Кептіргіш дейді ғой, сушилка. Соны бұзу жайында. Ол енді сот орындаушыға берілді дейді, бірақ кішкене баяу жүріп жатыр жұмыстар. Аудандық сот орындаушыларға енді ол біздің құзырымызда емес қой. Олар былай айтқанда келіп бұзамыз десе, біз өз тарапымыздан атсалысуға дайынбыз. Зауыттың заңды өкілі біз қойған сауалдардан қанша бұлтарса да зауыт ішінде жүк көліктерінің қайдан жүргенін түсіндіріп бере алмады. Тек біз заң талабымен ғана жүреміз деп ақталды. Белгілі объектінің ғана жаңағы бұзылуына шешім шыққан ғой. Барлық қызметті тоқтатуға ондай шешім жоқ қой. Заңды күшіне енген жоқ. Біз шағымданып отырмыз оны. Талабын айтқан тұрғындар тарқаса бастап еді, зауыт ішіндегі жүк көліктері жапа тармағай шығып жөндеріне кетті. Сондықтан өндіріс орны солақай түсін қанша жасырғанымен зауыттың әлі жұмыс істеп тұрғаны анық дейді халық. Әлібек Шынтемір, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.